Баршаңызға сәлем, Керек кеңес арнасының көрермендері. Бүгінгі біздің тақырып жаңа iPhone 15 құны таң қалдырды. Өздеріңізге белгілі жақында ғана Калифорния мекенінде Apple жаңа өнімдерін таныстырды. Ең басты жаңалық Apple компаниясы Еуроодақтың талабынан кейін бұған дейін тек iPhone-да ғана қолданылып келген Lightning зарядтау портының орнына өз смартфондарында USB-C стандартын қолданатыны белгілі болды. USB-C кабелі жаңа қабылданған стандарт ретінде барлық белгілі брендтердің телефондарын қуаттауда қолданылады. Енді USB-C кабелі Apple-дың ноутбуктері мен iPad құрылғыларымен қатар AirPods Pro және сымды AirPods жаңа нұсқаларымен жұмыс істейді. Технологиялық алпауыт жеңілдетілген чипі бар жаңа Apple Watch сериясында ұсынды. Дегенмен, сарапшылар биыл Apple ерекше тақырыптық жаңартулар ұсынбағанын айтуда. Бұл Apple және Watch құрылғыларының қаншалықты жетілдірілгенін және жыл сайын революциялық технологиялар енгізудің қиындағанын көрсетеді. Бұл кемшілік Apple мен бәсекелес басқа да өндірушілерге тән. Компания бұдан былай өз аксессуарларында былғарыны пайдаланбайтынын растады және 2030 жылға қарай көміртекті бейтарап бизнеске айналдыруға уәде берді. Apple компаниясының бас директоры Тим Кук жаңа iPhone 15 тізбегінде ең жақсы, ең қабілетті iPhone бар екенін жеткізді. iPhone 15 және iPhone 15 Plus модельдерінде жарық экрандар мен жақсартылған камера жүйесі қойылса, жоғарғы сапалы iPhone 15 Pro және Pro Max енді титан жақтаумен жабдықталған. Pro және Max құрылғыларында әртүрлі функцияларды орындау үшін теңгеше болатын дыбысты өшіргіштің орнына әрекет түймесі бар. Жаңа Apple Watch-тың қимылмен басқару элементтері болады. Құрылғы қолда киіліп тұрғанда екі саусақпен екі рет түрту пайдаланушыларға қоңырауға жауап беруге немесе аяқтауға мүмкіндік береді. Жаңа смартфондардың құны туралы айта кетейік. Америка мен Еуропада қарапайым iPhone 15 799 доллар, шамамен 369 мың теңге. iPhone 15 Plus 899 доллар, шамамен 415 мың теңге. iPhone 15 Pro 999 доллар, шамамен 463 мың теңге болып белгіленген. Астана мен Алматыда бұл бағалар екі есе жоғарылауы әбден мүмкін. Ал Ұлыбританияда iPhone 15 Pro 1250 доллардан басталады. Алайда, сарапшылар еуропалықтар үшін өмір сүру құнының өсуі пайдаланушылардың жаңа құрылғыларды сатып алуына кедергі болатынын ескертуде. Дәл осы кезде Huawei компаниясы Қытайда смартфондардың жаңа сериясын шығаруы инвесторлардың алаңдатушылығын күшейтіп жіберді. Әлемдегі смартфондар нарығында да жағдай күрделі. 2023 жылдың 2-ші 90-ында әлемдік смартфондар нарығы 294,5 миллион телефоннан 268 миллионға дейін төмендеген. Бірақ бұл құлдырау кезінде Apple компаниясының аз шығын шекті. Оның өнімдері 46,5 миллион телефоннан 45,3 миллионға дейін ғана кеміген. Достар, мендегі бар ақпараттар легі осындай. Видео наса каналға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Ал сіз 15 сатып аласыз ба? Міндетті түрде комментарийға жазып кетіңіз. Келесі кездескенше, қош, сау болыңыздар!